тұрам деген қыздардың бәрін өзіңізге әйел қылып ала бермейтін шығарсыз деп айтқым келеді да. Просто андай нәрседе аға бауыр деп жүреді да бұл кісілерді. Бірақ та бүйтіп үндемей жүріп, бір-бірінің қыздарына көз салып, сенің осы таныстығың қашан тоқтайды деген бір намектармен осылай жеткізетіндерде, осы жастары 30-ға келіп осындай әдет айтатындарына мен таңым бар да, бір жаңа жерде осындай әңгіме болып қалды, оны мен де естіген болатынмын. Жалпы таныстықтарың қалай болып жатыр деген кезде, жаңағы Жәнібектің айтқан сөзі бар, я шынымен де ата-анамен тұрмаймын деген принциптары сәл мені артқа итеріп жатқаны бар деп айтқан болатын. Сол кезде барып тұрды да, енді қашанға жалғастырайын деп жатсың, тоқтатасың ба деп сұраған кезде, Жәнібек әлі бір сөйлесіп алуымыз керек деп айтқан кезде, тоқтатпасаң өзім ұстап алам бұл қызды деген әңгімесін мен де естіген болатын. Оны Ринат та естіді деген сияқты әңгіме ғой. Просто осы жерде жаңа мужская солидарностьтың не екенін көрініп қалады да, 30-дардың сондай солидарностьы болмаса, мен білмеймін 30-дан төменгілерді қандай әдеттері шығарады әлі. Просто Жәнібекке айтқым келеді, Жәнібек, сен өстіп аға бауыр деп бұл кісілердің қасында сыйлап жүрген кезде, сенің сыйыңды сыйсыз қалдыруы мүмкін. Сондықтан сәл-пәл кішкене сенің қызың туралы сондай бір намектар тастап сөйтіп жүре ма? Сәл-пәл, ей бауырым, қой деген сияқты өзіңнің бір жігіттік мысыңды көрсетіп тастамасаң, бұл кісілер шынымен де сенің басыңа отырып алады. Негізі, бұлай негізі кімнің сөзінің жаны бар ғой? Айданың айтып отырғаны? Иә, ондай әңгіме болды. Енді мен негізі барыстан күтпедім да, баласыған ондай нәрсе. Енді мен күліп жүреді екен, андай негізі көбісі айтады да, сен жалпы өзің 30 жасына ұқсамайсың, бір бала мінезісің деген сияқты нәрселер айтады. Кез келген адамда мінез бар да, мен ондай нәрсе мен тарап ұнамайды маған. Біреуге мінез көрсетіп, шатақ көрсетіп, ондай мен табиғатымда жоқ. Бірақ айтайын, бірдей бір менде де мінез бар. Бірақ мынада мінез жоқ екен деп бір бүйтіп олай істеп, артық айтып, ол ештеңе керек емес сияқты. Тартып аласыңдар ма, тартып ала алмайсыңдар ма? Сразу айтайын, ол Баласахан, мен мына жерде бәрі аңдып отырады ғой, не айтады барсыз, қашан кімге не сөйлейді деген сияқты ше. Бір рет сөйлесіп қалғанымызда Ринат та естиді, Айда да естиді, өздерінің жұмыстары жоқ па деймін да, мен аңдамай. Ал егер Жәнібекке келетін болсақ, Жәнібек, мен егер істейтін болсам, сен сияқты мен өзіме неуверенный жігіт емеспін, мен қолымнан тартып алам егер керек болатын болса ше. Мен саған адам ретінде, бағана аға бауыр ретінде жай ғана айтқан болатынмын. Сен оны басқа жағынан түсініп, Маядан өзің бір құтыла алмай жүргеннен кейін бір осы бір аккуратно бір маған қарай бір итеріп жібергенің бар. Неге құтыла алмай жүр? Өзі де бағана Айда да айтып кетті ғой, нетсе бір эфир көремін де, болмаса тоқтатам дегенге келтірген болатын. Оны Айда айтып отыр. Жоқ, сен оны өзіне тарап алып отырсың. Сен ойын сондай болып жатыр да. Арғы ниетін сен арғы ниетін сен сондай болып тұр да, мына тоқтатып мен алып алу деген сияқты ниет қой. Мен қалай не уверен өзіме айтшы? Қаншалықты сен өзіңе уверенсің, что Маяны алып алатында мысалы? Сен қарайды деп ойлайсың ба? Қарамайтын ол екінші сұрақ. Қара бет болып қалып, зачем саған онда? Менің бетім ақ, ниетімді де сен айтатын адам емессің. Вот ниет жайлы екеуміз айтпай қойық. Сен де айтпай қойында ниет жайлы. Сонда сіздің ниетіңіз дұрыс болып тұр ғой бұл жерде. Жоқ, тоқта Жәнібек, әңгімені бұл жерде сен бастап отырсың. Бастан. Дұрыс па? Сен мен ортаға тығып отқан. Мен үндемей отырмын. Мен тықпадым сен ортаға. Жәнібек, сол кезде не айттыңыз? Немесе өзім жоқ, мен айттым, әлде жұпқа дейін барасыңдар ма? Мен жұпқа дейін әлі дайын емеспін деп айттым. Ондай әңгімем болды. Сөйлесетін әңгімеміз бар деді. Бар деп айттым, сондай нәрсе. Одан кейін тұрды да, не деп айтты? Сөйтіп айтты негізі. Мен таныстыққа сөз салсам, мен айттым, көрейік те, давай көрейік дедім, қаншалықты салатын. Мен сөйтіп айттым. Осындай баласахан, осындай тайғанақ әңгімелерден кейін адам баласына ойсап береді да жігіттер. Мен жай ғана бір сұрақ ретінде сұраған болатым. Сен сұрақ қойсан да, бәле дұрыс емес. Әр сұрақтың негізі өзінің реті болады негізі. Жәнібек, өткенде кім Нұржан екеуіңе балауса ханым не жасаған болады, замечание жасаған болатын. Қайтадан қойсашы, айтып отырмыз ғой, очередпен сөйлейік. Үйстіп бір-екі сұрақ қойғанға, бұл Жәнібек алып, маған қарай Маяны итере салған негізі дұрыс емес. Мен бірдеңе айтсам болады ма? Енді Жәнібектің қазір айтып жатқанына шок болып тұрмын. Может, мен мысалы бұл кісілердің ешқайсына повод беріп жатқан жоқпын ғой. Ондай әңгіме сіздің өзіңізден деп ойламайсыз ба? Қарындасым сияқты көремін, жұптыққа дайын емеспін деп айтып жатырсыз да. Может, содан кейін солай қабылдап жатқан шығар. Балса ханым, сұрақ Жәнібекке қойылды. Қарындасым ретінде, Майя, мен сен олай негізі өзің көріп жүрсің ғой? Саған деген қалай күнделікті кездесу, семен қалайсың? Негізі мен ойлаймын, басында сен бүйтіп жанып келдің да, и соңғы жағында мен емес, керісінше сен бір бүйтіп кетіп бара жатқан сияқтысың. Сон байқалады да сен, сондай бар ғой, байқалады ғой. Майя, постоянно негізі мен өзім хабарласам, өзім іздеймін, не істеп жатсың? Сен тарапынан ондай нәрсе жоқ қой. Басында бір күшті келдің, может, маған сәл андай
қарындасым арқылы, может, олар мақтағаннан кейін ба келген шығарсың. Қазір ондай Жәнібек, Маяны көрген жоқпын. сіз басқа көзқарастар, әңгімелер болды, бірақ уақыт өте келе тыйылмағаннан кейін тіпті менің сезімім суый бастады деп айтып жатсыз ғой. Ол туралы Жәнібекке айттыңыз ба сыртта? Иә, мен даже таныстықты тоқтатамыз ба, не істейміз деп те сұрадым бұл кісіден. Солай ма? Иә. Не деп жауап берді? Жоқ деді. Мен былай айтқам, жоқ, жұптыққа дейін барамыз деп айтқан болдым. Сол кезде басында ол, Мая мен сен басында айттым ғой, басында ондай әңгіме болды, жарайды, қарындасым деген. Қазір оны мен саған олай қараймын деп айтқан жоқпын, керісінше. Мен сен айттым керісінше. Мая былай менен көрінбейтін шығар, бірақ мен саған деген сезімім ұлғайып жатыр деген әңгіме болды. Сен кеше де өзің айттың ғой, иә, бәрі жақсы сізбен, бәрі әдемі, мен де сізге бауыр басып келе жатырмын, бірақ менде де бір жерде біреме тұр деп өзің айтып қалған болатынсың өзің кеше. Иә. Мен ойлаймын, негізі андай нәрселер болып жүр да. Енді қызғану деген әңгіме болады ғой, бекер емес ол нәрсе. Менде де соны бір жиналып қалған сияқты. Басында айтқан Мая жарайды, біз әлі жұптыққа бармадық, жұптыққа дейін де мен саған бір қатты запрет қоймаймын да деп айтқан болатынмын. Бірақ соның несі тиіп кетті ма? Мая қасында жүрген кезде кеше де арғы күнде бірге болдық қой. Андай звоноктар көп келеді да, қазір мен сөйлесіп келейін, қазір өйтіп келейін деген. Мен сұраймын, кім деп ше, үндемейді. Содан кейін уже іште андай нәрсе пайда болады, сәл андай күдіктер пайда болады. Сұрағанда кім деп үндемейді деп арғы қарай талқыланбады ма? Қалды ма солайына? Мая, өзіңіз жасырдыңыз ба әлде қалай? Жоқ, мен телефоныма келіп жатқан личный қоңыраулар болғаннан кейін мен айтқым келген жоқ. Біз енді бірге жүрміз. Мен совсем ондай болып көп кеткен жоқпын ғой. Бастан Жәнібектің қасында болдым, бірақ иә, кішкене мазамды алғаны бар, қоңырау шалып. Вот Балауса ханым, көрдіңіз ба, негізі осындай ғой, жаңа мысалы мен шоке болып жатырмын деп айтып қалды, жаңағындай осындай жұптыққа сөз салмау деген әңгіме болды ғой. Мысалы, қалай жұптыққа сөз салады? Біріншіден жаңа ата-анаммен тұрмаймын деген әңгіме болды. Осындай звоноктар келіп жатса, Жәнібек еще жаңа өзі айтып кетті басында. Жаңағындай іздемейді деген сияқты қылып ше, типа бар болсаң бар, жоқ болсаң жоқ деп. Любой еркек вниманиені талайды да, мысалы, қалайды негізі. Хотя бір рет болмаса іздеп тұру деген дүниені. Мен просто қалай көріп тұрмын, негізі бұл дүние сәл сылтау сияқты да, уже таныстық тоқтатудың амалы сияқты да. Өйткені осы арқылы мен таныстықты тоқтатып тастағысы келіп тұр. Әдемі қылып жауып тастап ше. Өйткені Жәнібек білмеймін, басында қарындас деген дүние болды, одан ол аттап кетті. Неге? Өйткені мамасымен сөйлесіп жүрді, мысалы. Уже өзінің іс-әрекетін бастап кетті. Былай қарап тұрсаң, сен мысалы мамаңмен уже нормально сөйлесіп, жақсы сөйлесіп, былай айтты ғой, сенен гөрі Жәнібек екеуі жақсы сөйлескеннен кейін, білмеймін, Жәнібектің ойы наоборот ар жаққа кетіп бара жатқаннан кейін, бірақ қыздың тарапынан взаимность көрмегеннен кейін уже Жәнібекті кішкене артқа шегініп жатыр. Балауса, жоқ, негізінде қазір ойлар әртүрлі болып жатыр ғой, бірақ дегенмен негізінде біздің ұлдардың Жәнібекті басынуының басқа да бір себебі бар ма деп ойлаймын да. Ол мүмкін осы қыздардың арасындағы басқа біздің қыздарға да ортамыздағы комплимент айтуы, болмаса бетіңді әкеш бір сүйейін деген сияқты нәрселер. Ол болмаса Жәнібек солай айта ма? Иә, сондай нәрселер бар. Басқа да бір подкат сияқты нәрселер бар да. Сол нәрселерден көріп, уже, значит, бұда Мая керек емес шығар. Мен жаңағыдай қадам жасап көрейін деген сияқты мақсатта. Оны мен де байқаймын, иә. Мен де қосыламын, мен де байқаймын негізі. Басылым, әзірлі ғой енді. Бетіңді бір сүйейін. Жоқ, ол айтпаймын, мен бүйтіп әзір келем, тұрғанда бетті әкеш дейін да, сондай приколдар ол, андай. Возможно, бар ма дейтін сияқты нәрсе ғой, ол прикол, ондай емес Балауса. Айгүлге де айтып тұрамын, Айгүл әдемі тұрсын, бетті әкеш деген сияқты нәрселер бар ол. Айгүлге айтасыз ба солай? Бір рет айтқым, ұрсысады, бірақ айтпайтындай болды. Жоқ, көтер, Балауса ханым, андай ғой, апай деппін ғой. Бір ақтау отқандай болып қалдым, шын керек. Көтер алатын адамдарға, менімен әзілдесетін адамдарға әзіл ретінде мен ол жауап, бірақ ондай бір не емес. Айдына сен менде ойнаймын ғой, мәдіна деп сен менде ойнаймын ғой, не? Жоқ, ол қыздың запрет қоюына байланысты да, ол запрет, точнее, стена қойып тастауына байланысты. Мен айттым саған, жоқ, маған өйтіп айтпай ақ қой дедім. Одан кейін сен маған істеген жоқсың. Например, ол нәрсені қазіргі күнде Нұрайға көп айтады деген сияқты нәрсе ғой. Ол да бар. Және де жаңағыдай тема болып жатыр ғой, ата-анасы қарсы, анау-мынау деген нәрсе. Ол нәрсеге әлі ерте сияқты. Өйткені қазір өзінің принциптарын қойып жатсың, бірақ сен ертеңгі күні үйленіп осы қызды алатындай айтып отырсың да, например, Жәнібек. Бірақ сен бағана өзің сол сұрақты сен аласың ба точно осы қызды деген кезде сен мүдіріп қалған адамсың. Балауса ханым, мен бағанадан бері мынандай әңгіме болып жатыр ғой, Маяның тарапынан сезім ашылмай жатқан деген. Негізі Маяға сұрақ қояйыншы, негізі сіздердің араларыңызда махаббат жайлы, болашақ жайлы әңгіме болады ма? Иә, болады. Мысалы, қандай махаббат жайлы қандай әңгімелер болады сіздердің араларыңызда? Жас айырмашылықта негізі бола ма кедергі деген нәрсе? Мен үшін жас айырмашылық жоқ, өйткені мен де бұл кісіге айтқам, мен де бұдан алдыңғы
отношениеде де осындай примерно возраст болған тұғын. Мен мынандай нәрсе ойлаймын да, Балауса ханым, негізі енді Джонни да маған үміткер болып келді ғой. Бізде 1,5 айдай таныстық болды. Мысалы, негізі Джоннимен, Джонни ағалық қамқорлықты жақсы бере алатын шығар, заботаны жақсы бере алатын шығар. Бірақ махаббатқа келген кезде Джоннимен андай үлкенше махаббат туралы әңгіме айта алмайсың. Өйткені Джонни тарапынан ондай әңгімелер өздігінен де айтқысы келмей ма, білмеймін. Сондықтан да қыздың сезімін қатты аша алмай жатқан секілді деп ойлаймын да. И жаңада айтып отыр ғой, жұп болсаңдар деп. Джонниға жұп болу салып 1-ақ секундта отырды ғой, мысалында жұп боласың ба, мен болмайсың ба дегенде маған жұптыққа сөзде сала салды ғой. Негізі Джонни қаласа ол нәрселердің барлығын жасайды, Балауса ханым. Просто білмеймін, өзінің де сезімі қаттылықты жоқ сияқты. Егер Маяға достаточно болатын болса, өзінің де сезімін, Маяның да сезімін ашып алуға. Мен айтсам болады ма? Неге сізбен махаббат туралы әңгіме айту мүмкін? Жоқ, ол сізбен мүмкін айтпаған шығар. Бұл кісі өзі бастайды. Наоборот, мен тарапынан ондай нәрсе жоқ. Бұл кісі өзі не қылады. Енді ол адамға өзіне байланысты ғой. Ол кез келген адам саған ухаживать етіп, кез келген адам артыңнан жүгіргенге мен кез келгенде жүрегімді ашып бере сала алмаймын, өкінішке орай. Оған маған уақыт керек болады, мен сезінуім керек. Чувство деген ол өзі ашылатын нәрсе. Артымнан ухаживать еткеннің барлығына сезім ашыла берсе не болады? Онда түсінікті, өте дұрыс айтасыз. Неге? Себебі мен Жаныбек тіпті жаңағы қарым-қатынас жайлы әңгіме айта алмайма деп қалдым. Сөйтсем, бір айға байланысты болған екен, ол қарым-қатынас, яғни бұрынғы қарым-қатынаста солай болды, ал қазір сөйлесе аласыздар. Негізі Жаныбек, таныстықтың жайын сұрайық. Иә, таныстық, әрине. Таныстық араға жалғыз. Мен өзімде айттым ғой. Жұпқа дейін барамыз. Осы жерде сөз салып жүрейін ба? Енді әрине сәл түсінбеушілік болып жатқан шығар арамызда, бірақ енді ойлаймын, уақыт келе осы түсінбеушілігімізді тоқтап, бір жақсы бұйырса жұпқа дейінге де баратын қарым-қатынас баратын шығармыз деп ойдамыз. Мынау әдемі гүл шоқтар әрине өзіне. Ой, жарайсыз. Мамырдағы пиондарды сыйлап жатырсыз. Жарайсыз.